Қапшағайдың судьялары бүгін шетінен аса мейірімді сынға әлі, өткен олар тағы бір танымал тұтқынның жазасын жеңілдетпекші. Жұмсақ шешім аты Шулы Қайрат Жамалиевке қатысты. Бизнесмен бұл жолы қоныс колониясына ауыстырылып жатыр. Негізі қоныс колониясына абайсызда жазым басып, немесе жеңіл қылмыс жасағандар жабылады. Бірақ Жамалиевтің мұнда неліктен ауыстырылғаны әзірше белгісіз. Жалпы кәсіпкердің жазасы бұған дейін де жеңілдетілген. Яғни 2 жыл бұрын тоқалымен ойнас болған Әлиби Жұмағұлов Жамалиевті өлім шетіп сабаған үшін обаста 13 жылға сотталып, кейін мерзім 7 жылға қысқарып еді. Оның 3 жылын қатаң тәртіптегі түрмеде отырған Жамалиев енді қалған 4 жылын қоныс колониясында еркіндікпен өткізбек.